Хадисте былай деп келеді. Бірінші, мүміннің жаны шығу дейді. Мүміннің жанының шығуы. Екінші шығу бар. Ол кәпір және бұзақы. Бұзақы деген не деген сөз? Мұнафық. Мұнафық деген не деген сөз? Оны баршамыз білеміз. Мұнафық намаз оқу мүмкін. Бұзақы намаз оқу мүмкін, бірақ күнәсі көп болуы мүмкін. Енді мынандай сұрақ. Мұсылман ше? Мұсылман деген адам иман келтірген адам. Бірақ құлшылық жасамайды әлі күнге дейін. Бірақ Алла жалғыз дейді. Ал мүмін деген кім десеңіз, ол иман келтірген сіз сияқты. Бірақ ол намаз оқиды, ол ораза ұстайды, исламның 5 парызын өзі үшін, ақырет үшін түгелдейді. Ал сол 5 парызын орындамай, мен мұсылманмын, жүрегім таза, намаз оқымасам да көңілдің, жүректің тазалығы ғой деп, өзінше ақталатын қаншама адамдарды көзіміз көріп, құлақ естіді. Құлшылығыңыз болмаса, сіздің жүректің тазалығы деген сіз ойлағандай тазалық, дін ойлағандай тазалық, ол пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның тұла бойы. Ең таза адам кім? Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Ол саллаллаху алейхи вассалам түні бойы құлшылық оқығандығын көрсеңіз, сіздің таза жүрегіңіздің қаншалықты тазалығын өзіңіз не істейсіз? Түйіндеп аларсыз. Олай болса, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисіне тоқталайық. Мүміннің рухының шығуы дейді. Егер дейді, мүміннің рухы шықса дейді, оған аспан мен жердің арасындағы, қараңыз, аспан мен жердің арасындағы бүкіл періштелер ізгілік тілейді. Қала берді. 7 аспан дейміз ғой. Аспан мен жердің арасы. Қала берді, сол аспаннан 7 қабат аспанға дейінгі бүкіл періштелер. Ол адам санынан артық болуы мүмкін. Хадистерде келгенде бір жер орын бос жоқ. Бір жерде бос орын жоқ, періште тұрмаған дейді. Ойлаңызшы. Сол періштелердің барлығы әлгі мүміннің рухы шыққанда, қараңыз қандай, алғыс айтып жатыр. Мысалға, бір адам кіріп келгенде, осыншама адам мына кісі жақсы деп алғыс айтып жатса, қалай ойлайсыз сіз? Сіздің туысқаныңыз ғана сізді мақтау мүмкін, алайда бүкіл адам сізді мақтап жатса, сіз қандай кейіпте боласыз? Осы болсын бастық, осы болсын, осыған береміз үйді, осыған машина береміз, осы деп мақтап жатса, қалай боласыз? Ал хадисте не дейді? Сол рух шыққанда, періштелердің барлығы оған дұға қылады, ізгілік тілейді дейді. Сөйтіп ол пенденің рухы көтеріле бергенде аспан есіктері ашылады дейді. Аспан есігі ашыла бергенде, біздің тілмен айтқанақта, бірінші есігі ашылды ма, сол есіктің ішіндегі періштелер, бірінші қабат аспандағы періштелер тағы да оған дұға тілейді. Әлгі жердегі мен көктегілер дұға қылушы еді. Одан кейін аспанға кірді ма, мешіттің ішіндегілер мақтап жатыр. Сыртқа шықсам, мешіттің сыртындағылар мақтап жатыр деген сынды. Бірінші қабат аспанға көтерілді ма, періштелер дұға қылып жатыр. Қараңыз. Сол кезде жан алушы періште әлгі мүміннің құлшылығы бар, оразасы бар, исламның 5 парызын түгелдеген, тіршілігімен қоса ақыретінің азығын қатар ұстап, қос қанатты құс ұқсап қалқыған тақуа мүміннің рухы бол. Сөйтіп дейді хадисте, оның есігі ашылып ішіне кіргенде тағы періштелер оны дұға қылады дейді. Сонда ол пендеге дейді жәннаттан кебін әкеледі. Кебінмен орап шығып жатыр. Қала берді, жәннаттан бір қош иіс әкеледі. Сол иіспен аспаннан аспанға көтеріліп келе жатыр дейді. Алайда сол жаны шыққан пенденің жанын алушы періште оны ешкімге бермейді. Жанындағы періштелер айтады, берші маған, ары қарай мен көтеріп барайыншы. Ары қарай мен көтеріп барайыншы, бұл неткен рух, иісі қандай керемет. Жоқ, бермейді әлгі періште, қимайды оны. Сөйтіп дейді, сол аспанның барлығы сондай иіске оранады дейді. Ол иісті жерге берсе, бүкіл жердегілер талып қалар еді. Қандай иіс. Сосын ол көтеріліп баратады, періштелердің барлығы оған қызығады. Аспаннан аспанға кірген сайын айтады, ей, бұл қандай рух? Бұл кім дейді? Бұл қандай адам дейді? Бойында сондай жұпар иіс. Бір кісі жұмадан кіріп қалса, бір иіс шығып кетті. Мына иістің ай, мынаны кім жағып алған екен? Бұл кім екен деп таңғаламыз ғой.
Дәл сол сияқты әлгі рухқа аспаннан аспанға көтерілген сайын әрбір аспанның өзінің періштелері бұл кім, бұл қандай рух деп таң қалып, әлгі рухты қолына алғысы келіп, асығып тұрады дейді. Алайда жанын көтеріп баратқан періште бұл пәленше деген адам деп жер бетіндегі ең жақсы атауымен атайды дейді. Мәселен, ол ағамыз сондай жомарт еді. Ол ағамыз сондай мейірімді еді. Ол ағамыз деп жер бетінде бізді қандай адам жақсы атаумен атап сипаттаса, сол атымен әлгі адамның атын айтып, сол адамның өмірдегі тіршілігінің әрбір тіршілігімен қоса құлшылығы бұл жерде оны ғибратқа көтеріп тұр. Оның істеген құлшылығына әлгі иіс, әлгі кебін, әлгі періштелер таласып жатыр. Қандай таза адам деп. Сосын аспаннан аспанға көтеріліп келе бергенде, соңында не дейді? Алла тағалаға жеткенде, Алла тағала ол пендеге айтады екен. Бұл адамды дейді. Сондай бір таза орынға қойыңдар. Сөйтіп хадисте қысқа тоқтала кетейік, уақытта таяп қалды. Бұл адамның таза орынға қойыңдар, өйткені ізгі амалы көп. Алайда хадисте айтқандай, мен топырақтан жаратын, топыраққа қайтарыңдар дейді. Топыраққа сол кезде біз үйде Құдай тамағын жасап, арлы-берлі жүргенде, оның рухы жоғары көтеріліп, қайтып тәніне қонады. Сөйтіп біз оны көмеміз, содан кейін қабірдің азабы мәселесі басталады. Бұл мүміндік